Қарауылда күн бұлтты, күнді 24, түнде 15 градус жылы. Абыралыда күн бұлтты, күнді 25, түнде 15 градусқа дейін жылынады. Бесқарағайда күн бұлтты, күндіз плюс 27, түнде плюс 17 градус. Барадулихада жауын жауат, күндіз 24, түнде 16 градус нөлден жоғары. Қалпатауда жауын жауық тимал, күндіз 24, түнде 16 градус нөлден жоғары. Көкпектіде жауын шашынды, күндіз плюс 25, түнде плюс 15 градус. Үржарда жауын, күндіз плюс 25, түнде плюс 15 градус. Ақсуатты күн бұлтты, күндіз ауа температурасы 24, түнде 16 градусқа дейін жылынады. Аягөзде жауын шашынды, күндіз плюс 24, түнде плюс 14 градус. Курчатовта күн бұлтты, күндіз ауа температурасы 27, түнде 17 градус нөлден жоғары. Өскеменде жауын жауат, күндіз плюс 23, түнде плюс 16 градус. Семейде күн бұлтты, күндіз ауа температурасы 27, түнде 16 градус жылы болады. Бағдарламамызды әрі қарата жалғастырамыз. Қазір біз Skype арқылы орталық мешіттің Семей қаласы Найып имамы және Зекет қорының Семейдегі өкілі Біржан Аманжолов мырзамен сұхбаттасатын боламыз. Бүгінгі таңда Зекет қоры жанашы жандардың көмегімен өмірге үміт сыйла атты үлкен акция бастап отыр. Бұл акция аясында жалпы оттегі жалпы аппараттар алынып ауруханаларға табысталып жатыр екен. Біржан мырза, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Қалдарыңыз қалай? Жұмыстарыңыз орыншама? Жақсы, жақсы, Аллаға шүкір. Енді өздеріңіз жалпы Зекет қоры бірігіп, өмірге үміт сыйла үлкен бір акцияны бастадыңыздар. Жалпы әлеуметтік желілерден де қарап отырсақ, бұл сіздер жалпы өкпені жасанды тыныстандыру аппараттарын жалпы жомарт жандардың көмегімен сатып алып, жалпы ауруханаларға табыстап жатырсыздар. Осы жайлы айтып өтсеңіз. Басқармасы бастамасымен өмірге үміт сыйла деген акция бастаған болатынбыз. Әр өңірде Зекет қоры бар, солар қаражат жинап жомарт жандардан. Қазір енді пандемияға байланысты ауырып жатқандар көп, білесіздер. Осы аурудың өкпеге ауа жетіспеу ғой. Одан кейінгі мәселе дәрі жетіспеушілік. Сол осы аппараттарды сатып алып, сол ауырып жатқан адамдарға табыстап беріп жатырмыз. Қазіргі таңда Зекет қорынан 16 аппарат табысталды. Енді ол әр өңірде жасалады. Семейде Марқанчыққа бердік, Бесқарағайға бердік. Одан кейін тағы өңірлерге таратып берілді. Тағы да 4 аппараттың ақшасы аударылып, оларда жол дегені жоқ. 4 аппарат? 20 аппаратты, 20 аппаратты табысталып жатыр. Оған енді 6,5 миллион дей қаражат жиналып, және бұл қаражат қалған жомарт жандармен, өзіміздің семей тұрғын азаматтарымен жанашыр, олардың көмегімен алып отыр. Енді тағы қорғау жандарымызды бірге бірлесіп деватқан қолдан қолға деген. Солармен бірге жаңағыдай бірлесіп жұмыс істеп жатырмыз. Оларда аппарат қар жинап Ресейден барлығымыз бірге алып жатырмыз. Енді барлығы қосқанда 95 аппарат. Семей өңіріне қарасты аудандарда таратылды. Жалпы қаншалықты осы іске жалпы белсенді халық араласып жатыр? Халық Аллаға шүкір жақсы араласып жатыр. Осындай уақытта енді халықта жанашыр болып тұрғындарына қол ұшын беріп, бұл енді оңай ауыр емес. Әр жанұяда білесіздер, көріп отырсыздар, әр жанұяда бір адам, екі адамнан бұл өмірін күтіп жатыр. Жаңағыдай халықта белсенді араласып жатыр да бұл акцияларға. Шамалар келгенше қаражаттарын беріп, кеше бір өңірде өзінің машинасын сатып, сол қаражатты осы жанды Зекет қорына аударып жатыр. Ол басқа өңірде жанды Көкшетау жатыр. Зекет қорына жанды мынау менің атымнан деп, сол сияқты жанды Семейде де жанашыр
Ağalarımız, sahabalarımız varlığı çamalar gelince dikitlerin, sadakaların osu şartlarga jandi bular kömekler көрсөтөт. Алла разы болсун. Энди силер ауруканага тикелей өздөрүңүз тапшырып жатсыздар мәлде, кай ауруканада жетип бит сондай акпаратты кайдан алып жатсыздар? Силерден де жанды штаб курулган болот, ошо жанды эртлерден го. Колдон колго жана зекет кор эки бирге бирлешип штаб курулду. Ар бир ауруканада бир адамдан куратор болот. Ар бир ауруканада куратор бар. Сол куратор заведующий жанды дарыгер менен бирлешип не кажет казыр таңда. Казыр таңда сол ауруканага эмне кажет? Жанды ИВЛ аппараты кажет ба? Дәрі қажет бар, жаңды тамақ қажет бар, қымыз қажет бар. Бұны жаңды біліп отырадылар, ол жаңды мына қорлардың жаңды осы ұйымдасқан қорлардың ақыласу мүшелері бар, өзінің финансистері бар, өзінің заңгерлері бар, өзінің жаңды жұмыскерлері, волонтерлері бар. Олармен ақылдасып отырып, мына жаңды больницада пәленбай адам жаңды ауруханада жатыр. Оларға жаңды осы аппараттар керек деп жанды ортага салат. Сонда жанды сол кисилерге мына акылдашып отуруп жанды больницага апарып көрөбүз, мына больницага апарып көрөбүз, мына больницага дары апарып көрөбүз, мына больницага мисалы жанды дарынын түрлөрү болуп жана дексаметазон жанды дарылар жанды түрлөрү. Сол дарыларды жанды апарып берип табыстап отурат. Бүгүнкү таңда энди тагы да түшүп жатырмы ошондой аппараттар керектиги сиздерге жалпы? Дарыхана тарапынан ошондой сурансыздар барбы жалпы? Сұраныстар бар, сұраныстар бар. Кеше түнде өтіп екі аппарат апарып бердік. Жаңағыдай сол жақтан звондап бізге жедел осы жаңағыдай аппараттар қажет болып тұр. Апарып бердік, жаңағы анализа болсын деп жаңағы қуанып қабылдап отырмын. Тағы да болса тағы да алып келіңіздерші деп отыр. Қаладағы емханаларға апарып жатсыздар сонда иә сіздер иә? Қаладағы емханаларға кеше төрт аппарат өзі зекет қорына келді. Екеуін осы қалада ғана областной больница 7-ші студенческий поликлиникасы бар ғой, общежитиесі. Иә. Соның қазір ана инфекционный бөлімде ғой. Сонда екеуі сонда апарып қойды. Біреуін Бесқарағайға, біреуін Марқаншыға берді. Ал аудандардан сұраныс түсіп жатыр ма қазір сіздерге? Аудандарға сұраныс түсіп жатыр. Енді аудандарда да енді халық жаңағыдай осы мешіттер бірлесіп жұмыс істеп қаражат жиналып жатыр, оларды енді бөлек өздері алып жатыр. Бірақ енді ол жетіспеушілік та бар. Әр кеткенде біреу алар, екеу алар, бірақ сонда да жаңағыдай ауыр уақытында көп болғандықтан, науқастар көп болғандықтан мына аппараттардың қажет болып жатқаны жаңағы. Енді қазір енді біліп жатырмыз жалпы әлеуметтік желі арқылы да мысалы белгілден танышы Қайрат Жолдыбайұлы, сонымен қатар Айнұр Тұрсынбаева, айтыскер ақын, Дәулет деген журналист, Жанат Бақыт, барлығы бірігіп үлкен тағы да басқа жомарт жандар, жалпы халықтың алдында жүрген жандар, жалпы қаржы жинап үлкен аппараттар кең көлемде алып жатқанын біліп жатырмыз. Сол жалпы аппараттар жалпы сіздермен байланыс бар ма? Мүмкін сіздерге олар алған аппараттар сіздерге жеткізіліп жатыр ма? Сіздер мүмкін Семейге тарап жатсыздар ма ондай? Әлде әр қор бөлек тарап жатыр ма? Олармен байланыс жоқ. Олар жаңағыдай бөлек, біздікі бөлек болып тұр. Біздікі мына жаңағы ресейден алып жатырмыз. Өйткені бізге жаңағыдай ресей жақын болғандықтан және де тез жетеді бізге. Бір күн немесе әрі кетсе үш күнде жетеді. Аппараттың құны қанша? Бір аппарат қаншадан алып жатсыздар? Бір аппарат 420 мың дегеннен тұрады. Жеткізуімен, растамашкасымен, алуымен бәрі ішіне кіреді. 420 мың осы жаңағы семейге де жеткізіп береді. Аппарат бізде жаңағы жаңалықтарымыз бар. Бөлінген ғой жаңағы айттым ғой штаб құрылған деп. Біреуі жаңағыдай сол аппарат үшін жауап береді ресейде. Біреулер жаңағы жеткізу үшін жауап береді. Біреулер жаңағыдай сол қаражат жинап аудару үшін жауап береді деген сияқты. Соған жаңағыдай осы жолы 150 аппаратқа договорға отырдық ресейде. Соның бәріндей бері жеткізіп жатырмыз. Жақын уақытта осы Семей өңірінен келеді дейсіз осы аппараттар? Бұйыртса жаңағыдай 95 аппарат келді қазір семейде таратылып жатыр.
Енді қалған аппараттар жолдап жіберсе, міне бүгін 500 жөнелтеміз, бүгін тағы да аппараттар тиеп отыр. Жақсы. Енді мейірімділік енді үлкен бір адамда үлкен бір қасиеттің бірі ғой бүгінгі таңда. Аса қазір қажет дүние болып тұр. Осы әсіресе індет кезінде халық өзі еркімен осы дәрі болса дәрімен көмектесіп жатыр, тегінде тарап жатқан жандар бар. Қолда барымен бөлісіп кейбіреулер соңғы қаржысына және қорларға аударып жалпы оттегі аппараттарын алуға көмек қолын созып жатыр. Жалпы мейірімділік бүгінгі таңда қаншалықты қажет деп ойлайсыз? Қаншалықты адамдардан керек бұл дүние? Енді мейірімділік деген адамдарға өте қажет нәрсе ғой. Қазіргі таңда жаңағыдай бір бірлерімізге жаны ашымайтын болсақ, бір бірлерімізді ойламайтын болсақ, ол өте сараңдық дейді ғой, өте жаман қасиет. Қазіргі таңда жаңағыдай бір бірімізге қол ұштарымызды беріп, бір бірімізге жандарымызды ашып, бір бірімізді жақсы көріп, Аллах тағала мейірімділерді жақсы көреді дейді. Кімде кім жаңағыдай бір адамның жанын алып қалатын болса, ол бүкіл әлемдегі адамзаттың жанын алып қалғанын тең дейді да Алла тағала Құранда. Сол жаңағыдай бұл бұндай уақытта бір бірімізге мейірімділік танытып, бір бірімізге қол ұштарымызды беріп, қазіргі уақытта жаңағыдай көріп отырсыздар, бағаларды өте қымбаттатуда, мысалы дәрі заттар, дәрі дәрмек болсын, басқа да заттар болсын, қазір адам қиналып жатқанда өзі қаражат жоқ кезде дәрі дәрмекке ақшалардың барлығы дәрі дәрмекке кетіп отқанда басқа нәрселерді тағы үстінен қосып осы індеттің жаңағыдай пайда көргісі келеді да адамдар. Керісінше бұндай уақытта бірлерімізге жанымызды ашып шама келсе тегін таратқан дұрыс та. Ал жаңағыдай қазір қымызбен айналысатындар болса, қымызды бағасын жаңағы шарықтатпай түсіріп беру, немесе жаңағыдай садақа ретінде біраз бөлігін жаңағыдай тегін таратып ауыр. Біржан мырза, аналарға қосым есіліп тұр ма? Біржан мырза, құрметті көрермендер, біз қаламыздағы зекет қорының семейдегі өкілі Біржан Аманжолов мырзамен сұхбаттасып отырмыз. Қазір техникалық айта беріңіз Біржан мырза, естіліп отыр. Осындай уақытта енді жаңағыдай халқымыз бір бірлеріне жаны ашып шамалары келгенше жаңағыдай қандай да бір қол ұшын беретін болса, мүмкін жаңағыдай дәрі дәрмек сатып алып берер, мүмкін жаңағыдай ауруханадағы халыққа сорпа тамақ алып берер деген сияқты, апарып берер деген сияқты, ондай бір жақсы мейірімділік танытып қаражаттарынан жаңағыдай осы зекеттерін садақаларын берсе өте нұрыс күндер болады. Біржан мырза, енді сіздер біздің тікелей эфирді көріп отырған көрермендеріміз бар. Сіз жалпы мүмкін жақсылыққа, игі іске атсалысқысы келетін жандар бар шығар. Сіздерге қандай көмек қолын созса болады, қалай хабарласса болады? Енді қол созу деген жерде тікелей ақылдасып звондап сұраса болады. Енді жаңағыдай көбіне осы қаражат жағынан ғой бізге керегі. Қаражат жағынан көмектессе, осы аппараттарды алуға көмектесіп жаңағыдай атсалысса өте жақсы болады. Енді бүгін күндердің сұлтаны жұма күні, көрермендерге қандай тілек айтасыз? Енді Алла тағаланың бүгінгі жұма күнгі қасиетті жұма күнгі барша дұға тілекті қабыл етсін. Алла тағалам осы жұмадан жұмаға аман есен жетіп, Алла тағаласы індетті қазақ жерінен бүкіл әлемінен арылтып, ешқандай бір жаңағыдай үйінен ұшындай да әсер қалмай барлығы жазылып шығуға нәсіп етіп, бір жақсы күндерде кездесуімізге баршамызға нәсіп етіп. Ауруханада жатқан, ауру жатқан, шипа сұрап жатқан, шипа тілеп жатқан ауру науқастарымызға Алла тағала шипа берсін. Біржан мырза, көп рахмет салиқалы сұхбатыңызға. Игі істеріңізге жаратушы Алла жар болсын, еңбектеріңіз жемісті болсын. Осындай қиын сәтте жалпы сіздер бірігіп, халық бірігіп үлкен
жұмыстар атқарып жатсыздар. Әрине, қиындық кезде атқарған жақсы игі істер халықтың жадында мәңгі қалмақ. Сондықтан да осы жұмыстарыңыз берекелі болсын дейміз. Еліміз індеттен аман болсын деген тілегіміздер. Көп рахмет. Ассаламу алейкум алашырты, қайырлы күн құрметті көрермендер, Семей телеарнасының тікелей эфирінде сәлем Семей бағдарламасы. Біз бағдарламамыздың екінші сағатын жалғастырамыз. Арнамызға жаған қосылған көрермендерге қайырлы күн дейміз. Бүгін күн жұма, жұма күндеріңіз мүбәрәк болсын, әр істеріңіз берекелі, әр күндеріңіз мерекелі болғай. Еліміз індеттен аман болсын деп хабарымызды бастайық. Алдымен бүгінгі күнге арналған ауа райы мәліметімен таныс болсаңыздар. Караулево облачно, днем плюс 24, ночью плюс 15. Бобрало также облачно, днем синоптики прогнозируют плюс 25, ночью плюс 15 градусов. Бескарагай облачно, днем синоптики обещают плюс 27, ночью плюс 17. В Бородулихе ожидаются осадки в виде дождя, днем плюс 24, ночью плюс 16 градусов. Колбатов дождь, днем 24, ночью 16 градусов, выше нуля. В Кокпекте ожидаются осадки в виде дождя, днем плюс 26, ночью плюс 16. В Урджаре также дождь, днем плюс 25, ночью плюс 15 градусов. В Аксуате облачно, днем синоптики прогнозируют 24, ночью 16 градусов со знаком плюс. В Аягузе дождь, днем плюс 24, ночью плюс 14. В Курчатове облачно, днем синоптики прогнозируют 27, ночью 17 градусов выше нуля. В Усть-Каменогорске осадки в виде дождя, днем плюс 23, ночью плюс 16. В Семее погода облачная, днем плюс 27, ночью плюс 16 градусов. Инфекциялық дәрігер, осы доцент, инфекциялық аурулардың кафедрасының доценті Алма Тоқаева ханыммен сұхбаттасатын боламыз. Бүгінгі сұхбаттың барысы жалпы коронавирус пандемиясы кезінде осы індеттен қалай сақтану жолдары, үй жағдайында қалай емделу жолдарын түсіндіріп өтетін болады. Тікелей эфирде телефон нөміріміз 34 15 64. Алма ханым, сәлеметсіз бе, қалыңыз қалай? Сәлеметсіз бе. Алма ханым, енді өзіңіз білесіз, қазір енді еліміз бойынша індеттің бір өршіп тұрған кезі деуге болады. Әрбір жанның жақындары, таныстары, жалпы жора жолдастары, семьядағы, отбасындағы мүшелер ауыр жатыр. Төтенше жағдай кезінде енді халық бұл індетке сенбеді, жалпы жоқ па, бар ма деген бір күмәнмен жүрді. Қазір енді көріп жүр, жалпы ауырып жатқан сезіп жатыр, жалпы тіпті бұл аурудан дүниеден өтіп жатқан жандар да бар. Жалпы коронавирус пандемиясы кезінде жалпы осы вирустан қалай сақтану керек, сол жолдарын айтып өтсеңіз енді. Да, действительно, сейчас мы видим подъем заболеваемости коронавирусной инфекции в нашем городе. Она практически касается каждой семьи. Конечно, это очень печально, но все в наших руках. Есть несложные правила, которые должен соблюдать каждый житель нашего города и вообще в целом каждый человек. Прежде всего, это личная гигиена. Да? Вы уже наверняка уже везде об этом говорится, то есть необходимо что? Чистота, гигиена рук. То есть руки – это основной фактор передачи не только коронавирусной инфекции, а вообще большинства возбудителей. Поэтому необходимо постоянно держать руки в чистоте после контакта с любыми поверхностями, перед едой, после посещения туалета и так далее. Все это прекрасно известно. Значит, в первую очередь это гигиена рук. Следующий основной фактор защиты – это использование индивидуальных масок. Многие люди сейчас говорят, что маска, она не защищает. На самом деле нет. Маска позволяет контролировать прикосновение к рту, к носу, к глазам. То есть опять-таки через руки. Поэтому ношение маски обязательно, особенно в местах скопления людей.
Следующее правило, тоже всем известно, это соблюдение социальной дистанции. То есть необходимо что? Стараться избегать места скопления людей. Сейчас надо остановить вот хождение по гостям, да, которые, вот, к сожалению, у нас в городе где-то тайно организуются и так далее. Поэтому стараться избегать скопления людей, по возможности оставаться дома. Вот это у нас основные факторы, которые позволят удержать распространение коронавирусной инфекции среди населения. То, что касается людей, которые сейчас по разным причинам находятся на лечении на дому, в первую очередь надо помнить о том, что в основном коронавирусная инфекция, как и другие вирусные инфекционные заболевания, протекает в легкой степени тяжести и средне-тяжелой. То есть возможно лечение на амбулаторном лечении можно оставаться. Что необходимо делать, если вы обнаружили у себя признаки острого респираторного заболевания? То есть это повышение температуры, это насморк, заложенность носа, першение в горле. В этом случае нужно остаться дома, то есть ограничить контакты с другими людьми. Следующее – это необходимо обильное теплое питье. Для чего это делается? Дело в том, что вирус выводится из организма с нашими естественными выделениями, в частности с мочой. Поэтому чем больше мы употребляем жидкости, соответственно, тем чаще мы посещаем туалетную комнату. Поэтому вот обильное теплое питье – это может быть все что угодно. Чай с малиной, молоко с медом, компоты, морсы. Очень хорошо бульоны, куриные, вот, сопа, которые мы очень любим. Да? Угу. Далее необходимо принимать жаропонижающие средства. Но только в том случае, если температура выше 38-38,5 градусов, и она плохо, тяжело переносится. Почему желательно не принимать жаропонижающие при более низкой температуре? Потому что это наша защитная реакция организма, и вирусы гибнут при повышении температуры. Поэтому если у человека температура 37,5, 37,6, там, 30, даже 38. И если она хорошо переносится человеком, да, то есть относительно хорошо, то лучше ограничиться обтираниями, прикладыванием прохладных компрессов в голове и так далее. А жаропонижающие препараты, такие как парацетамол, в частности, лучше принимать при температуре, когда она выше 38,5. Вот это вот основное лечение. При легкой степени тяжести на дому. Если клиника заболевания тяжелее, то, конечно, необходимо дозвониться до своего участкового врача, рассказать ему, какие жалобы есть, если это затруднение дыхания, если появилась одышка, если температура выше 39, иногда даже до 40 градусов. В этом случае участковый врач задаст дополнительные вопросы, и так как сейчас лечение и осмотр врача проводится дистанционно, то тщательно расспросив пациента, врач сможет назначить дополнительное лечение. Сейчас многие антибактериальные препараты самостоятельно принимают. Этого категорически делать без назначения врача нельзя. Почему? Антибактериальные препараты, помимо своего положительного действия, они снижают иммунную систему. А при вирусных инфекциях основная защита – это именно состояние иммунитета. Поэтому антибактериальные препараты должны назначаться строго врачом,
и строго при наличии показаний. В случае, если, допустим, у человека развилось осложнение. Но это, опять я повторюсь, может сделать только врач. Енді қазір көп жағдайда қарап отырмыз, мысалы, қымыз ішу керек деп етір, қойдың құйрық майы мысалы пайдалы деді, бірден нарықта бағасы қымбаттап кетті, хрен деген дүниелер. Осы дүниелер қаншалықты пайдалы жалпы, инфекциялық ауру жеңуге өз көмегі бар ма? Ну, по поводу данного, то, что вы перечислили, конечно, нет литературных данных, никто не изучал, насколько оказывают влияние эти продукты на протекание вирусной инфекции. Но в любом случае это опять обильное питье получается. Да? То есть, конечно, наряду с традиционными методами, с моей точки зрения, можно использовать и народную медицину. Кумыс – это наш национальный иммуномодулятор, тот, который способствует как раз повышению иммунитета. Поэтому, пожалуйста, его тоже можно принимать. Жаны, жалпы, елдің бәрі жаппай алып жатқан дүниелер пайдалы ма? Қалай ойлайсыз, жалпы, құйрық май мысалы, күрдік, одан жаны айтып, хрен өсін, қаншалық пайдалы мысалы? Ну, мне трудно сказать, конечно, вот, потому что у нас нет, я уже говорила, доказательной базы, но в целом, испокон веков, вот тот же куркумай использовался нашим народом в лечении респираторных заболеваний. Сейчас имеются единичные исследования в том, что куркумай содержит аминокислоты, которые способствуют защите альвеол. Но это так вот, единичные наблюдения. Поэтому я думаю, да, определенная польза есть, просто мы не имеем доказательной базы. Енді жаңа сіз айтып өттіңіз ғой, үй жағдайында мысалы қазір енді ауруханада орын жоқ болғандықтан түсінікті, үй жағдайында емделіп жатқан адамдар да бар. Бір семьяда мүмкін 7-8 адам тұруы мүмкін, семьяның бір мүшесі ауырып қалды, не істеу керек ол адамға мысалы? В этом случае человек, который заболел, его необходимо изолировать. По возможности это отдельная комната. Обязательно необходимы индивидуальные средства личной гигиены. То есть это полотенце должно быть отдельное. Посуда, которой пользуются заболевшие, тоже должна быть индивидуальная. Необходимо делать часто влажную уборку в помещении, проветривать комнату, потому что это все тоже меры механической, физической дезинфекции. Тем, кто не заболел, но были в контакте, можно принимать поливитамины, в частности витамин С, витамин Е, которые способствуют общему укреплению организма. Не забывать об обильном питье. Сейчас лето, жарко, мы теряем много жидкости, поэтому эту жидкость надо восстанавливать. То есть вот этот водный режим необходимо постоянно поддерживать. Взрослый человек в целом за сутки должен принимать до 2 литров жидкости. Су көп ішуге кеңес бересіз ғой сонда, иә? Да, обильное питье необходимо. Енді мысалы, қазір көп адамдар мысалы дәріханаға барып жатыр, дәрі-дәрмек жоқ, өзіңіз көріп жағдайды біліп отырсыз. Бұл жағдайда не істеу керек? Дәрі таппаған жағдайда қалай емделу керек адам? Қандай кеңес бересіз? Ну, сейчас вроде бы с лекарственными препаратами налаживается ситуация. Мы вот слышим, что проводится закуп, поэтому я думаю, в ближайшее время эта ситуация будет налажена. Единственный совет, что все-таки без назначения врача заранее приобретать лекарственные препараты не стоит. А тем, кто заболел и находится дома, и нет возможности приобрести препараты, купить, опять повторюсь, если степень тяжести легкая, да, то это
только вот обильное питье, теплое обильное питье, полупостельный режим, соблюдение всех правил личной гигиены. У кого степень тяжести средняя и наблюдается ухудшение состояния, то это в обязательном порядке вызов врача, или если состояние ближе к тяжелое, то это вызов скорой помощи. Енді қазір жағдайдан дәрігерлерді онлайн түрде мысалы кеңес беріп жатыр ғой. Ол қаншалықты ол науқасқа көмектесе алады? Қаншалықты науқастың жай күйін түсіне алады сол дәрігер мысалы? Как мне ответить? В целом, врач, консультируя дистанционно, он задает определенный перечень вопросов и может определить степень тяжести пациента. И уже в зависимости от степени тяжести дать определенные консультации, может направить на стационарное лечение. Ну, сейчас и вот сотрудники нашего университета участвуют в проведении консультаций. Есть телефоны колл-центра, куда может позвонить любой человек с жалобами с клиникой ОРВИ и получить консультацию. Алма ханым, мынадай мысалы жағдай қазір енді байқалып жатыр. Пневмония деп жатырмыз, екі жақтың өкпе қабынуы, мысалы, туксторония деп жатырмыз. Бұл ковидтің бір түрі ма, әлде ол бөлек ауру ма, қалай? Мысалы, Қырғызстанда бүгіннен бастап коронавирус пен пневмония статистика бір деп қосып біріктіріп жатыр. Ал бізде қарасақ статистика бөлек, коронавирус бөлек, ал мысалы жаңағы өкпенің қабынуы бөлек бір статистика, мысалы. Бір ауру емес пе, бір вирус емес бұл жағдайды? Мысалы, белгілер сол коронавирустық сияқты мысалы. Ну, в целом, точно поставить диагноз при коронавирусной инфекции можно при результате ПЦР. Да, вы знаете. Здесь мы можем четко сказать, что да, если ПЦР пришел положительный, то это пневмония коронавирусной этиологии. Без ПЦР поставить трудно, так как клиника, она сходная, похожая. Поэтому здесь только с использованием ПЦР. Но вот по данным последнего протокола, который у нас в стране сейчас действует, если есть клинические признаки и если есть эпидемиологические данные, то есть пациент был в контакте с больным, подтвержденным коронавирусной инфекцией, то этот диагноз можно выставить без подтверждения ПЦР. Насколько сейчас пневмония вызвана коронавирусом или другими возбудителями, мне сказать сложно, потому что у меня нет этой статистики по результатам. Бірақ енді ауруханада жатқан адамдардың көбі хабарласып, мән-жайды біліп тұрған кезде, мысалы, журналист ретінде өзімізге хабарласып жатады. Көбі пневмониямен, мысалы, ауруханаға түсіп жатқан айтты, екі өкпенің қабынуымен. Неге осы пневмония өршіп кетті? Неге дәл осы кезде? Бұндай бір жағдай біздің елімізде көп болған жоқ қой, мысалы. Ал дүниеден өтіп жатқан адамдардың көбі де мысалы, өкпенің қабынуынан өтіп жатыр деген сияқты ақпараттар келіп жатыр. Да, действительно, для этого сезона, периода года не характерно такое большое количество пневмоний. Поэтому, с моей точки зрения, возможно, это пневмония именно коронавирусной этиологии. Енді, мысалы, пневмониямен ауырған адамдармен, жалпы оның жақындарымен контактыға түсуге бола ма, мысалы, араласуға бола ма деген сияқты? Бұл жерде қалай сақтық шараларын сақтау керек? Я уже как говорила, да, если человек заболел, надо постараться создать все условия для того, чтобы изолироваться. Потому что человек, заболевший коронавирусной инфекцией, он как источник инфекции опасен примерно в течение 2 недель
Сейчас есть разные данные, сейчас есть публикации, где описано, что пациент выделяет возбудителя в течение недели, но мы пока придерживаемся того, что максимальный инкубационный период – это 14 дней, и человек тоже выделяет возбудителя примерно в течение 14 дней. Угу. Поэтому самое главное – это необходимая изоляция пациента. Угу. То есть постараться прервать вот эту цепочку переноса возбудителя. Енді қазір көп жағдайды, мысалы, аурудың бір белгілері байқалып жатады, көп адам дәм сезбейді, иіс сезбейді деген сияқты, кішкен температура көтеріледі деген сияқты. Бірақ соған қарамастан кейде жұмыс орнына барып, әріптестермен қоян-қолтық қызмет атқарып жатады. Бірақ ол 5-6 күннен соң енді қатты ауырып қалуы мүмкін. Қалған әріптестері бұл жағдайда сол вирусқа шалдығуы мүмкін бе? Бұндай жағдайлар бар жерде, мысалы, барлық мекемелерде кездесіп жатқан сияқты бүгін таңда. Да, в том-то и дело. Вы правильно говорите. Вроде бы человек чувствует себя не тяжело, но есть небольшой насморк, да, и он идет на работу. А вот этот период как раз и самый опасный для распространения возбудителя. Поэтому желательно, если появились первые признаки заложенности носа, отсутствие обоняния, вкуса, лучше оставаться дома. Таким образом, тоже вот остановить распространение инфекции. А для тех, кто работает, где есть большое количество людей, опять надо стараться соблюдать социальную дистанцию. То есть организовать свое рабочее место таким образом, чтобы между сотрудниками было не менее 1.5 метра. Желательно, чтобы все сотрудники были в масках, да, вот для исключения вот этих случаев, которые вы сказали. Енді басында жалпы маска жайлы әртүрлі пікірлер айтты, мысалы, Ресейдің, Америкалықтарын, ғалымдарының жалпы сұхбаттарын көрдік, пікірлерін көрдік. Жалпы маска көп жағдайда аурудан қорғалмайды деді, егер де өзі ауру жүрсе ғана тағуға болады деді, е? Жалпы қаншалықты осы маска тағу осы аурудан жұқтырып алудан сақтайды? Қанша пайыз мөлшерінде? Так, ну, какой процент? Я видела в одном из журналов иностранных такую картинку, что если, значит, одевает больной человек маску, это защищает где-то на 15-20% окружающих людей. Если одевает и здоровый человек, и пациент, то процент уже вырастает до 80% защиты. Mm-hmm. Ну, это вот то, что я видела в одной из публикаций. Бірақ бір мәселе, более точной информации нет. Бір мәселе, маскаға байланысты, е, мысалы, өзіміз киіп жүрген масканы, көп адамдар, мысалы, сол көп ретті пайдаланатын маскалар болады, бір ретті пайдаланатын маскалар болады. Енді барлығымызда қазір енді мынандай көп ретті пайдаланатын маскалар көп бәрі барлығымызда. Осы масканы жумай, жалпы бүтіктемей 2-3 күн киіп жағдай кетін жағдайлар болады. Бұл қаншалықты қорғайды? Не істеу керек көп ретті масканы бір күнде неше рет пайдалану керек? Ну, вообще по всем правилам, медицинская маска должна меняться каждые 2-4 часа. То есть, если вы носите маску целый день, конечно, она снижает свои защитные свойства. Поэтому после прихода из общественного места, если это многоразовая маска, ее необходимо обязательно продезинфицировать, то есть имеется в виду простирать с тем же хозяйственным мылом и прогладить горячим утюгом во влажном состоянии, так, высушить. То есть маску надо регулярно стирать, чистить ее. А одноразовые маски, они должны максимум 2 часа, и потом их необходимо аккуратно сложить и выбросить в урну. Да? То есть нельзя ее разбрасывать, вот, чтобы она имела возможность распространять инфекцию, а в специальную урну, чтобы потом ее утилизировать. Енді мына мәселеге назар аударсақ, бүгін соңғы уақыттар, е, Қазақстанда осы коронавирус жұқтырған адамдардың саны күрт өсіп кетті, е, бүгін таңда 60 мыңнан асып кетті. Мынандай бір ақпараттар бар, халықтың барлығы да ауру керек, ауырып
болады деген сияқты сондай бір ақпаратта тарап жатыр. Бірақ мысалы Қытайды алатын болсақ, тек Қытайдың мысалы миллиардтан халқы барлығы ауырған жоқ, тек Ухань басқа қалаларға ауырып шықты. Басқалары ондай көп дерт осы індетке шалдыққан жоқ. Бұл түсінік қалай түсінсе болады, жаңағы барлығымыз ауыру керек, сонда ғана бұл ауру кетеді деген сияқты бір түсінік қалыптастырған сияқты қазір ел арасында. Ну, здесь есть доля правды, потому что это закон инфекционного процесса, закон эпидемиологического процесса. Коронавирусная инфекция — это новая инфекция. Да? Против этой инфекции еще нет вакцинации. И так как она новая инфекция, у нас нет коллективного иммунитета к этому заболеванию. Когда я еще училась в свое время, да, нам наши профессора говорили, и это до сих пор сохраняется, чтобы был создан коллективный иммунитет, иммунитет должен быть не менее чем у 80% населения. Вот когда уже у 80% населения будет иммунитет коронавирусной инфекции, тогда уже не будет вот такого массового распространения. Сейчас мы все ждем вакцину, да, потому что вакцина, она позволит создать вот этот вот массовый коллективный иммунитет среди населения. И поэтому сейчас вводятся вот эти карантинные меры, чтобы количество людей, заразившихся, было меньше, да, чтобы вот не было вот этого массового распространения инфекционного заболевания. Потому что мы вот ждем вакцину, чтобы создать вот этот вот коллективный иммунитет. Сауал, маман ретінде айтсаңыз, мысалы, енді Қытай халқының барлығы ауырған жоқ қой, 80%-ы. Бірек қала ауырды, қала халқылардың. Оның өзі барлығымыз 80 мыңнан қазір 100 мыңға жуық. Мысалы, Қытай азаматтары ауырып шықты. Жалпы 80%-ға келмейді. Бұл ретте қалай Қазақстанда сондай осындай жағдай болуы мүмкін ме? 80% ауырса, бұл онда карантин талаптарын жөнді орындамағандықтан бола ма? Әлде дайын болмай шықтық па бұндай жағдайға біз? Маман ретінде айтыңызшы. Но сказать, какой процент в том же Китае переболел, сейчас нет возможности. Потому что до 80% при коронавирусной инфекции протекает в бессимптомной форме. Видите? Также и у нас. Мы не знаем, какое количество людей переболело на сегодняшний день коронавирусной инфекцией. Потому что не все проводят ПЦР-исследования. Да? Кто-то перенес ОРВИ, считает, что ОРВИ, а возможно, он перенес коронавирусную инфекцию. Поэтому вот этого вот четкого статистического анализа у нас пока нет. Возможно, у нас уже определенное количество людей перенесло коронавирусную инфекцию. Ал енді сол адамдар мысалы, е, жалпы аурудан жазылған адамдар жалпы донор бола ала ма? Мысалы, бұл жағдайды, мысалы, басқа, мысалы, қарсы вирусқа қарсы, мысалы, біреуге, мысалы, қанын беруге бола ма деген сияқты, плазма деген сияқты. Да, сейчас у нас проводится, в нашем университете проводится вот это проект научный по изучению как раз-таки уровня антител у перенесших коронавирусную инфекцию. И сейчас не только у нас, да, в России и в других странах изучается вот эта вот возможность использования иммунной плазмы. И вы знаете, у нас вот в ваших новостях тоже показывали, что в центре крови приглашают выступить в качестве доноров, кто переболел коронавирусной инфекцией. Для этого там определяют уровень антител к коронавирусу. И если этот уровень достаточно высокий, то человек может служить донором этой плазмы, которую можно применять у больных коронавирусной инфекцией с тяжелой степенью тяжести. Енді мына жағдайға назар аударсақ, я соңғы уақыттарда осы коронавирустың байланысты, мысалы, індетке байланысты бір қайғылы жағдайлар көп тіркеліп жатыр, жасыратын емес. Мысалы, бүкіл Қазақстан бойынша осындай жағдайлар статистикалық бір көрсеткіш бар. Себеп неге
ауруды халық көтере алмай жатыр ма, мысалы адамдардың иммунитеті әлсіреп кетті ме? Ну, здесь разные факторы влияют. Прежде всего, мы уже сказали об этом, да, когда человек, имея признаки ОРВИ, не остается дома, а идет на работу, то есть способствует распространению. Потом вы видите, как резко поднялась заболеваемость после того, как снизили ограничительные меры, да? Вот как только карантин сняли, сразу мы увидели подъем большое количество пациентов. И, к сожалению, на тот момент у нас, в частности, в нашем городе не было достаточно мест в стационарах для пациентов, и вот создалась такая вот паника среди населения. То есть это один из факторов, да, что человек, имея клинические проявления, продолжал ходить в места скопления людей, таким образом распространяя инфекционное заболевание. Второй фактор, да, это состояние организма, состояние иммунной системы. Возможно, у нашего населения действительно иммунитет не такой высокий, который нужен для защиты от любой вирусной инфекции. Ну, для этого что нужно? Это вот мы говорим здоровый образ жизни, правильное питание, полноценное питание должно быть. Это должен быть режим, который соблюдать, который тоже приводит к повышению общего иммунного системы. Это умеренные физические нагрузки. Это соблюдение правил личной гигиены и так далее. Все это в комплексе воздействует на нашу иммунную систему. Мысалы, ауырып жазылған адамдармен сұхбаттастық, сол кезде айтады, кейбіреулер бір апта, екі апта ауырды, біреулер екі-үш күн ауырды. Екі-үш күн тез жазылып кеткендердің жалпы ортақ бір айтатын дүниелері, біз ауырып жатпадық, тұрып жұмыс істеп жүрдік үйдің ішінде дейді, тұрып жүрдік дейді. Жатқан жоқпыз дейді, қозғалыста болдық дейді. Осы арқылы ауруды жеңдік дейді. Мүмкін адам қозғалыста болса ғана ауруды тез жеңетін шығар. Екі апта ішінде емес, мүмкін бір екі-үш күннің ішінде. Қалай ойлайсыз өзіңіз? Ну, знаете, это зависит от иммунной системы человека. Каждый человек, он индивидуальный. И его иммунная система, она тоже индивидуальная. Поэтому и болезнь вроде бы имеет одинаковые симптомы, но у каждого человека протекает по-своему. То есть все здесь зависит от индивидуального, от индивидуальности человека. Енді қазір ауруханаларға түсіп, жалпы дүниеден өтіп кеткен адамдар бар екен жасырын емес, оны әлеуметтік желілерде де жазып жатыр. Себеп, мысалы, үйде емделген дұрыс еді, ауруханаға барып еді, қайтыс болып кетті деген сияқты жағдайлар айтып жатыр. Мысалы, қалай емдейді дәрігерлер, қалай емдеп жатыр коронавируспен мысалы шалдыққан адамдарды? Лечение коронавирусной инфекции у нас проводится в соответствии с действующим клиническим протоколом. В лечение входит противовирусная терапия, затем патогенетическая терапия, то есть это если у пациента есть синдром интоксикации, мы называем, то проводятся капельницы, ставятся системы. При тяжелом течении уже добавляются другие лекарственные препараты, антикоагулянты, гормональные препараты и так далее. Все это зависит от степени тяжести. Кроме этого, еще дается кислородная терапия, да, потому что здесь поражаются легкие и необходим дополнительный доступ кислорода. При тяжелых вот, реанимационных пациентах это использование аппарата искусственной вентиляции легких.
Енді қарап отырсақ, енді өкінішке орай ақ халатты абзал жандарды осы ауруға шалдығып, дүниеден өтіп кеткен жандары бар. Мысалы, өлім мен өмірдің ортасында қызмет етіп жүр деп айтсақ, артық айтпағанымыз болар. Жалпы дәрігерлердің жетіспеушілігі байқала ма біздің өңірде, Семейде? Ну, насколько я знаю, сейчас достаточно медицинского персонала, который оказывает помощь пациентам с коронавирусной инфекцией. Енді мына жағдайды алып қарасақ, жаңа өзіңіз айтып өткен, мысалы, маска дедік, мысалы, сақтық шаралары дедік, енді көп жағдайда енді қоғамдық көлікпен жүретіндіктен адамдар көп жүреді, мысалы, қазір енді бір осы карантинге байланысты автобустың қоғамдық көліктерінде уақыты бір шектеулі ғой. Көбінің жалпы жағдайы жоқ, мысалы, таксимен жүруге деген сияқты, автобусмен жүреді. Сол кезде ауру жұқтыру қаупі жоғары бола ма осы қоғамдық көліктердің ішінде? Адам көп, мысалы, бір-біріне жақын тұрады. Жалпы бұл жерде сақтық шаралары деген сақталмау деп айта алмаймыз, өйткені 1,5 метр арақашықтық емес, иық тіресіп тұрады. Да, вы совершенно правы. Я тоже согласна с тем, что наш общественный транспорт может способствовать распространению инфекционного заболевания, потому что действительно автобусы ходят не так часто, как хотелось бы, и они всегда заполнены. Мы видим это по фотографиям, по видео, которые наши граждане, горожане выставляют в социальных сетях. Ну, в этом случае что можно посоветовать? Потому что все равно передвигаться надо. Стараться лишний раз касаться поменьше поверхности, поручни, по возможности. И, возможно, даже пользоваться перчатками в автобусах. Да? Обязательно одевать маску. И маска должна быть не на подбородке, как очень часто, вот я лично сама вижу среди наших граждан. Она должна хорошо закрывать нос, хорошо закрывать рот. После выхода из автобуса желательно обработать руки антисептиком. Ну вот, то есть мы не можем остановить это передвижение, потому что это наша жизнь, да, мы должны передвигаться, но тогда вот применять вот эти вот защитные свойства, средства. Енді мына жағдай, сол карантин уақыты 2 тамызда аяқталады, одан кейін халық қайтадан, мысалы, күнделікті күйбең тіршілігіне кірісіп, мысалы, ас беріп, той жасап, туған жасап, қайтадан өршіп кетуі мүмкін бе? Карантин бітті, карантин бітті, ауру бітті деген сөз емес қой, вирус тоқтады деген сөз емес қой бұл жағдайда. Не істеу керек сонда? Действительно, такая возможность существует, потому что мы же говорили о том, что необходимо, чтобы у нас была иммунная прослойка, да, то есть не менее 80% население должно иметь иммунитет к коронавирусной инфекции, чтобы остановить вот это вот массовое распространение. Поэтому все-таки желательно даже после снятия карантина стараться соблюдать эти правила, о которых мы уже несколько раз сказали. То есть все-таки по возможности ограничить проведение массовых мероприятий. Все-таки продолжать сохранять вот эту социальную дистанцию. Потому что пока коронавирусная инфекция не стала частью нашей жизни, то есть когда уже будет иммунитет, нужно соблюдать все эти меры предосторожности. Енді қазір дәріханада жағдайды айтайық, әлеуметтік желіден өзіңізде көріп жатқан шығарсыз, жалпы фото, суретте салады деген сияқты, адам көп, бұл жерде де бір сақтық шараларын сақтап жатқанын байқалмайды. Мысалы, жақынына көмектесем деп, ол кісінің өзі де ауырып қалуы мүмкін ғой дәріге барған адам, солай емес пе? Да, да, вы правы. Ол жерде де сақтық шараларын сақтау керек қой, ара қашықтықты, 1,5 метр кемдей. Обязательно соблюдать дистанцию, носить маски, соблюдать гигиену рук. То есть вот это вот три важных фактора защиты в настоящее время. Енді соңғы сұрағым, жалпы енді бүгін таңда бір жақын ауырып қалса, ыстығы көтеріліп кетсе, түрлі дәрілерді алып жатады.
ең керек қандай дәрілерді алу керек, бір кеңес бересіз бе? Қандай мысалы дәрілерді алу, сатып алуға болады? Барлығын толтырып алып жатады, қайсысы пайдалы, қайсысы пайдасыз екен, мүмкін алып жатқан адамның өзі де білмеуі мүмкін. Ну, мне кажется, на сегодняшний момент все жители очень хорошо осведомлены этим. Это в первую очередь жаропонижающие препараты. Из них больше рекомендуется это парацетамол. Да, то есть далее, ну, обильное питье это мы можем сами себе дома создать. Поэтому чисто вот в домашних условиях из лекарственных препаратов это только жаропонижающие. Антибактериальные препараты, большая просьба к жителям нашего города ни в коем случае самостоятельно сами себе не назначать и не принимать антибактериальные препараты. Потому что, не зная, есть необходимость в назначении или нет, вы тем самым можете навредить своему организму больше, чем помочь. Енді Алма ханым, алтын уақытыңызды бөліп, бізге сұхбат бергеніңізге көп рахмет айтамыз. Еңбегің жемісті болсын, сіз де, біз де бүкіл халық дәндеттен аман болайық, ауырмайық. Осы коронавирус пандемиясы тез аяқталса екен деп тілейік. Енді барлығы да қалыпты жағдайға халықтың оралғысы келетін әрине түсінеміз. Жастар үйлену керек, той болу керек деген сияқты тек қана жақсы күндер көп болсын. Көрермендерге айтар қандай тілегіңіз бар? Я хочу пожелать всем нашим жителям, нашим горожанам здоровья в первую очередь. Действительно, мы сейчас переживаем тяжелое время, но это скоро все завершится, и это, насколько скоро это завершится, зависит от каждого человека. Потому что мы все вместе должны остановить эту инфекцию. Без помощи горожан, медицинский персонал, врачи, медсестры и так далее не смогут остановить. То есть мы должны работать вместе, соблюдая вот эти правила личной гигиены, соблюдая дистанцию, соблюдая защиту самих себя. Таким образом, я надеюсь, мы в скором времени остановим распространение коронавирусной инфекции и заживем нашей обычной жизнью. Желаю всем здоровья. Айтқаныңызға сын көп рахмет, еңбегің жемісті болсын. Құрметті көрермендер, және арнайы мамамен өзіңіз көрдіңіздер, сұхбаттастық, инфекциялық жалпы аурулар кафедрасының доценті Алмая Тоқаева ханыммен сұхбаттастық, жалпы осы коронавирус таралмауына сізбен біз әрине өте қатты жауаптымыз. Ақ халатты абзал жандар қолдан келген барлығын жасауды, бірақ та аурудың көбеюіне, азаюына тек қана өзіміз жауапты екенімізді ұмытпайық. Аман болыңыздар, еліміз індеттен аман болсын, әр істеріңіз берекелі, әр күндеріңіз мерекелі болсын.